Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай іс-шаралар көптеп ұйымдастырылуда. Бәйтерек ауданына қарасты Янайкен ауылында атқарылып жатқан шаралардың өзі бір төбе. Биылғы жоспар да ауқымды. Өткен жылы ауыл кәсіпкерлері мәдениет үйінің алдына домбыра мен қобыз аспаптарын арнап ескерткіш орнатқан. Мемлекеттік бағдарламаның 4 жылдығына байланысты қалалық кітапхана ұжымы да онлайн кездесу өткізді. Халқымыз қасиетті аспаптары домбырамен қобызды шертіп тарту арқылы қуаныш пен қайғысын күймен білдірген. Сондықтан екі аспапқа арнап ескерткіш орнатуды ауылдықтар шын ықыласымен қолдапты. Жергілікті кәсіпкерлердің демеу қаржысына тұрғызылған ескерткіш ауылға көрік беріп қана қоймай, рухани күш сыйлайды. Елдің ісі ер азаматтың мойнында демекші. Туған жерін түлетуге атсалысып жүрген азаматтардың бұл ісіне ел разы. Бұны жасаған жаңағы жігітіміз, үлкен шаған ауылдық округінің еңбекпанының мүсінші жігіт жасау, соны жігіттің өзінің қолынан шыққан туындылары. Енді ауылдық мәдениет бізде жаңағы осы домбыра мен қобызды енді ол қойып қоймайық деп осындай бағытта бізде ұлттық бағытта ұлттық жаңағы өзің айтып өткендей жаңағы аты орыс болған менде бұл ауылдық округімізде жаңағы заты қазақ. Ауылда пандемия кезінде мейірім атты қайырымдық қоры құрылып, ауыл жастары ұлғайған қарияларға қол ұшын беруде. Ауылда ұлттық құндылықтарды дәріптеу мақсатында әжелер және қыздар өнер ұжымдары құрылған ардагерлер клубы да жұмыс істеп тұр. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында облыс орталығында да іс-шаралар көптеп ұйымдастырылуда. Қалалық кітапханалар жүйесі тарапынан ұйымдастырылып жүрген шаралар легі маңыздылығымен айрықша. Соның бірі театр тағдырым, өнерім, өмірім атты сыр сұхбат алаңы болды. Онлайн кездесуге Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрының актрисасы, дарынды жерлесіміз Жұлдыз Мамедова шақырылды. Кездесудің мақсаты өңірімізге танымал өнер иелерінің шығармашылығын насихаттау арқылы оқырманның бойына парасаттылық пен мәдени құндылықтарды қалыптастыру, өскелең ұрпаққа рухани адамгершілік тәрбие беру. Осындай өнер тұлғаларының үлгісінде қазақ мәдениетіне, өнеріне қызмет етуге шабыттандыру, сондай қазақ театр өнерін насихаттау, дәріптеу. Жұлдыз Мамедова театр сахнасында 50-ден астам рөлдерді сомдаумен қатар бірнеше телехикаяларға түсіп, көрермен көзайымы болған өнер иесі. Өнерпаз Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына ұсынылып отыр. Мен рөлдерді бөлмеймін, кішкентай рөл болсын, үлкен рөл болсын, бәрі маған өте жақын. Мен оларды үйренем, танысам, өзімнің жаңа образымдағы кейіпкеріме қарап, өзіме характеристика жасап, сондықтан маған рөлдің саны емес, оның сапасы керек. Кездесу барысында өнер саласының қиын да қызықты жолы мен киелі сахна туралы сыр шертілді. Шарада актрисаға түрлі сұрақтар қойылып, әдемі сұхбат болып өткізілді. Кітапхана ұжымы мұндай кездесу кештерін жалғастыруды жоспарлап қойған. Ұлықпан Өрістемешанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.